Дүйсенбі күні Джаблимен Тартуста үлкен шабуыл жасалды. Жоғалған ұрпаққа көмек. Уолт Диснейдің ойыншықтары аукционға қойылуда. Дүйсенбі күні Сирияда болған жарылыс әскери қылмыстармен теңестірілуі мүмкін. Бұл туралы бүгін Біріккен Ұлттар Ұйымының адам құқықтары жөніндегі басқармасының жоғарғы комиссарының баспасөз хатшысы Руперт Колвилл мәлімдеді. Джаблимен Тартус қаласындағы кезекті лаңкестіктің жерорта теңізі жағалауында болғаны туралы сөз болды. Жарылысты лаңкестік жанкештік жүзеге асырды. Нәтижесінде 150 адам қаза болды. Кем дегенде 200 адам зардап шекті. Оның көбі бейбіт тұрғындар. Жауапкершілікті мойнына ислам мемлекет тобы алды. Ислам жылдардың мақсаты осы қалада тұратын алавиттердің көзін жою деп мәлімдеді. Өткен аптада Дамасканың ауылдық жеріндегі Хан Әлшей госпиталі зардап шекті. Бұл жан бойынша оған соққы берілген болуы керек. Сондай-ақ кезекті әңгіме сәуір айында Алеппоның ауруханасында болған шабуыл туралы. Колвиллының айтуынша, олар адамдардың көп өлгендерін қалап, осы жарылысты жүзеге асырған. Мысалға алатын болсақ, автобус аялдамалары мен аурухана ғимараты. Айта кетейік, Тартуста Ресейдің әскери теңіз флотының базасы орналасқан. Онда жауынгерлік кеме қызмет көрсетеді. Ал Джаблаға жақын жерде Ресейдің авиа базасы орналасқан. Бұл қалаларда жарылыстар алғаш рет жүзеге асырылып отыр. Миллиондаған балалар соғыс пен табиғи апаттардың нәтижесінде мектепке бара алмай жүр. Бұл туралы үкіметтік емес ұйымдардың бірінші дүниежүзілік гуманитарлық саммиті барысында мәлімделді. Олар балаларға тиісті білім беру үшін қаржыландыруды ұлғайтып, қорлар құруға шақырды. Іс-шара 23-24 мамырда Стамбулда өткізілді. Балалар әсіресе қақтығыс аймақтарда осал болып келеді. Егер олар кішкентай болса, онда олар өздеріне күтім жасай алмайды. Олар сондай-ақ жыныстық зорлық-зомбылыққа, қарулы топтардың ұрлау қаупіне төнген. Саммитті Түркияда Біріккен Ұлттар Ұйымының бас хатшысы Пан Ги Мун ұйымдастырды. Оның айтуынша, әлемде екінші дүниежүзілік соғыс кезінен бері ең нашар гуманитарлық дағдарыс байқалады. Еуроодақ полициясының мәліметтері бойынша Еуропаға хабар ошарсыз еріп келген шамамен 10 000-ға жуық көшіп қонушы балалар іс-түссіз жоғалып кеткен. Бұл жанып отырғандай, олар заңсыз тасымалдаушылар мен адам саудасымен айналысатын саудагерлердің қолында болуы да мүмкін. Көбі жоғалған ұрпақтары туралы айтады. Сирия мен көршілес елдер арасындағы шекарада қалып қойған балалар бар. Сондай-ақ тиісті құжаттарсыз Еуропаны шарлап жүрген балалар да бар көрінеді. Гуманитарлық ұйым балаларға тиісті білім беру үшін қаржыландыруды ұлғайтып, қорлар құруға тағы да шақырды. Білім бұл тек қана кітаптан білім алу емес. Бұл ата-анасыз өсіп келе жатқан әрбір қыз баланың ерте үйленбеуіне, жыныстық зорлық-зомбылыққа ұшырамауына, құл болмауына әсер етеді. Бұның бәрі ата-анасыз өсіп келе жатқан балалар үшін жақсы мүмкіндік. Біріккен Ұлттар Ұйымының білім басшысының арнайы уәкілі Гордон Браун дағдарысты құру туралы жариялады. Оның мақсаты 3,8 миллиард евро жинап, миллиондаған баланың білім алуына көмектесу. Алдағы 5 жылда қор дүниежүзі бойынша 13 миллион баланы мектепке қайтаруы тиіс. Ал 2030 жылы бұл сан 75 миллионға дейін артуы керек. Ойыншық Микки Мауста Уолт Диснейінің өзінің қойған қолы атақты аниматордың жұмыс істеген үстел мен орындақтары. Келесі айда Лос-Анджелесте осы аниматордың заттарына үлкен орасан зор аукцион өтеді. Жиналған жеке коллекциялардың барлығы шамамен 700 лато. Оларға 2-ден 3 миллион долларды жоспарлап отыр. Лато арасында міне Микки Маус қуыршағы да бар. Ол алғашқылардың бірі болып құрылған және Диснейінің өзіне тиесілі. Ол өзін танысына қуыршақ табанына қолын қойып сыйлаған екен. Құшақты 50-70 мың долларға сатуды жоспарлап отыр. 1917 жылы бірінші дүниежүзілік соғыс кезінде Дисней жедел жәрдемде қасында бірге кетіп бара жатқан әйелге осы құшақты сыйға тартқан болатын. Олар өмір бойы дос болды. Және ол өзіне ең қымбат затынан осы құшақты сыйға тартты. Төменде ол французша қол қойған. Басқа да лото арасында Диснейінің кеңсесінде дизайнер Кеме Вебердің жиһазы бар. Оны 60-80 мың долларға бағалап отыр. Ал Микки
туралы түпнұсқалы ең бірінші әніне 15-20 мың қаржылай сыйақы беріледі. Уолт Дисней анимациялық студиясының негізін 1923 жылы қалады. Аниматор 1966 жылы 65 жасында қайтыс болды. Оның сіңірген еңбегі Оскардың 26 статуэткісімен атап өтілді. Бұл абсолюттік рекорд. Аукцион 17 маусымда Лос-Анджелесте өтеді.